Кешір қадырлы көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Ләйлә Дулатқызы, сурда аудармада әріптесім Жанбота Сәрсенбай. Астанада құрылыс қарқыны бәсеңдейді. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев осылай деді. Оған себеп жаңа үйлерге деген инфрақұрылымның жетіспеушілігі. Алдымен су, жылу, жарық пен жолды тапшылық болмайтындай жеткілікті деңгейге көтеріп алуымыз керек. Көпқабатты ғимарат тұрғызуды толық тоқтатпасақ та шектеу қоюға мәжбүрміз. Содан кейін құрылысты қайта жандандырамыз, деді министр. Құрылыс тоқтамайды. Құрылыс жалғастырады. Ана халықтың сұраныс пәтерлерге, үйлерге өте үлкен. Сонымен құрылысты біз тоқтамаймыз, оны жалғастырамыз.